Сәлем, әлем! Қош келдіңіздер Реал Шымкент парақшасына. Үш бөлмелі пәтер, жилой комплекс Тамерланнан шұғыл түрде сатылымға шығарып тұрмыз. Мінекей, осындай тамаша прихожая, зал, мынандай керемет кухня, толық жиһаздармен жабдықталған, осындай тамаша, жарасымды, үйлесімді жиһаздар. Мінекей, өте просторный, 120 шаршы метрді құрайтын. Мына жерде, мінекей, өзінің жеке балконы бар, лоджиясы, керемет көрініс, прям әл Фараби биіктеп көрініп тұр. Осындай тамаша, екі көшенің қиылысында орналасқан бизнес санаттағы тамаша ЖК ны қазір обзор жасап жатырмыз. Мынау ас бөлмеден шығамыз. Мына жерде бір жатын бөлмесі бар, мынау ванная, мына жерде үлкен тоже жатын бөлмесі. И мына жерде кіреберісте қазір мынау екінші ваннаясының орны. И мына жерде үшінші жатын бөлмесі. И мынау үшінші осындай тамаша, кең жатын бөлмесі, аулаға қарайтын. Осындай тамаша үш бөлмелі пәтер, жилой комплекс Тамерланнан шұғыл түрде сатылымға шығып тұр. Толық мәлімет Реал Шымкент парақшасында.